Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Айзада. Каналыма қош келдіңіздер. Дәрумендерге толы, әр дастарханның көркін келтіретін, ерекше дәмімен таң қалдыратын мерекелік салатты дайындаймын. Видеодағыдай венок тәрізді немесе толықтай жайып, қалауыңыз бойынша жинай бересіз. Бұл салат өте аз уақытыңызды алып, тез дайындалады. Ең алдымен соусын әзірлейміз. Ол үшін кішкене аскөкті алып, майдалап тұрауымыз қажет. Достар, каналымның өркендеуіне қолдауларыңыз өте маңызды. Сондықтан каналыма тіркеліп, лайк басып, келесі жаңа видеоларымды өткізіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып кетіңіздер. Аскөкті 100 грамм қаймаққа қосамыз. Үстінен 2 дана сарымсақты үккіштен немесе престен өткіземіз. Дәміне қарай тұз және бұрыш. Бір жарым ас қасық лимон шырынын қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Осымен біздің салаттың соусы дайын. Авокадоны тазалап, үлкен текшелерге кесеміз. Черри қызанақтарын алып, бір рет кесіп, бөліктерге бөлеміз. Жеті сегіз дана бөдене жұмыртқасында ортасынан кесеміз. Бұл жұмыртқаның орнына тауық жұмыртқасымен алмастырсаңыз да болады. Осымен аз уақыттың ішінде салатқа қажетті барлық ингредиенттерді дайындап шықтық. Енді жинауға кірісеміз. Үлкенірек тарелкені алып, рукланы жан жақтарына қойып шығамыз. Үстінен черри қызанақтарын орналастырамыз. Зәйтінге соусты жағып, видеодағыдай қойып шығамыз. Авокадо, моцарелла ірімшігі, жұмыртқаға да соусты жағып саламыз.
қалауыңыз бойынша кедір жаңғағын сүйіп шықсаңыз болады. Әсемдік үшін ең соңында қатты ірімшікті майда үккіштен өткізіп шықсаңыз болады. Тойымды, әдемі, аз уақытымыз кеткен өте пайдалы салатымыз дайын. Айтып кеткендей, салатты тарелкеге толықтай жайып, әсемдеп ұсынсаңыз болады. Бұл әзірлеуге кеңес беретін салаттарымның бір түрі. Астарыңыз дәмді болсын. Видеомен достарыңызбен бөлісіп, каналға тіркеліп кетіңіз. Аман сау болыңыздар!